Қайырлы күн, қалайсыздар? Біз келіп қалдық үйлеріңізге. Әй, шибұт, қайдан келіп қалдың өзің? Басың домаланып, аяғың шибұттанып, біртүрлі екенсің өзің. Қайдан келіп қалушы едің? Магазиннен келіп қалдым да. Жаңа зат екенім көрінбей ма, не? Бір кісілер сияқты аяғымыз жоқ, қолымыз жоқ болып тұрған жоқпыз ғой. Ей, шибут, сен мені мазақтап тұрсың ба, не? Аяғың жоқ, қолың жоқ деп. Жаңа кезімізде, если что, біз де сен сияқты әдемі болғанбыз. Сен де бір айдан кейін жатпа, басың бөлек, аяғың бөлек, екі жағың екі жақта домалап. Енді шли ондай емес шығар енді. Бір айдан кейін, 2 айдан кейін құрып қалатындай. Ұрыспаймыз, ұрыспаймыз. Не үшін ұрысып жатсыңдар? Ешнәрсе жоқ. Осы хозяйканың артынан келген дүниеміз, если что. Еш жеріміз майыспаған, еш жеріміз бүлінбесе, бүлінбей тұрмыз ғой осы жерде, әп әдемі болып. Неғып ұрысып жатсыңдар? Кім келіп қалды? Мен көре алмай жатырмын. Перде кішкене былай жылжыса. Аша аласың ба? Бетіңді аш, бетімді ашып жіберші. Кім келіп қалғанын көріп алайын. Қарындас, атыңыз кім болады? Таныса отырайық. Менің есімім, если что, Штатив. Әдемі лампаларым бар. Жап жарық қылып тұратын.